саламатсыздар ма, біліп жүрегіңізге жазыламыз, лайк басамыз. Достар, дичь деген кино өте маған қатты ұнады, бірақ өкінішке орай мен 10 балдан оған тек қана 7 балл бере аламын. Иә, 8 ұнады бірақ қатты, бірақ 7-нің өзі мен ретке беремін. Кино өте жақсы, кинода нағыз маған қатты ұнап қалды. Актер жағынан да былай да, жолдасыма айттым, ол қызғанып жүр қатты. Ну, бірақ бір-бірімізді түсіндік. Достар, осы видеоға лайк басып кетесіздер ма? Өтініш осы видеоның астында табаласыздар. Табаласыздар деген көресіздер, подписаться және лайк, өтініш. Так, не айтам? Ужас дегенде плюс 16 дегенде бұл киноның ішінде нелер бар, комедия болғанымен. Ужас, комедия жанр. Кинода мына кіммен ауысып кетеді екеуі бір-бірінің теласымен, яғни бандит болып кетеді, мынау болып кетеді, сонымен қызық болады. Негізінде өте ха-ха кино. Айтпақшы, бұл киноны сіз ивиден қарай аласыздар. Кешіріңіздер, бұл бана қосқан российский. Так, дичь деген кино 2020 Америка неде шыққан, Канадада. Екеу теласымен ауысып кетеді. Бұл дейтін убийца, наоборот, нағыз убийца болып кетеді, ал мынау қыз болып кетеді. Түсінбейді бір-бірін, қайдан атып шыққан, деген олар білетін боларсыздар. Телалармен ауысып кететін. Спойлер жасамаймын, оны білесіздер. Кино қарауға тұрарлық, бірақ кішкене бір ет бар ішінде, яғни адам кесу, анау сол жерден кішкене бір противныйлау енді ондайлар маған, бірақ әркімге әрқалай. Ужас болғаннан кейін ажидаймын, просто мен бірінші рет көріп тұрмын өмірімде. Андай кино ужас дегенмен, ужас білесіздер, оған да қорқынышпен қарайды, ал мында дейтін реально комедия кәдімгі жатқан. Сондықтан рөлдерін өте жақсы ойнады. Бұл кино сіз ивиден қарай аласыздар. Сондықтан ивиден қараңыздар. Ол мұндаған кино, сериал, тек қана бұл кино емес. Рекламасыз көресіз, 4K-да кино көруге телевизорыңыз поддержка жасалса, дубляж бәрі мощный негізінде. Кино стоит қарауға, ішім пысса тағы қарауға болады, бірақ ол алып баратқан ужас емес, қорқынышты комедия.